13-чи эсебибиз. Тең деп чечесиңиз дейт. Берилгендерин жазып алайык балдар. x квадраттагы кошулган x алынган 1 тең 2x алынган 1 экен. Көрдүңүздөр ма? Эми мен силерге формуланы бир тестке түшүрүп жейги, яны кандай формула? Бизде мындай формула бар, караңыздар. Модул ичинде f от x тең gx болсо калай чыгарабыз? Yani buradan gelip çıkardıkken biz e pat x modül içinde duruyor. Tendik bulatın bolsa onda biz birinci gx'ti nöldün ülkünde bulamız. Gx ütkünün tersan bolma o şart. Şimdi ma, sonradan endi 2'ün 2 ret çıkardıkken biz. Görünüz mü? Yani bu cürde nöldün ülkünde olsak da bulat. Ütkün nöldü ülkünde olsa bırak seçim bok bulat. Şimdi ma, nöldü ülkünde ülkünde olabilir. Endi ikincisi birikkenin alamız. Yani 2 ret çıkaramız. E pat x 1 ret neken? Gx 2 ret bizde minus e pat x gx deyip 2 ret alatın bulamız. Tüntü bordu ma? Şimdi onda şıxarudu bastayık. Biz formulamızı yazıp aldık. Onda şimdi şıxarudu bastaytın bulamız. Şıxarudu bastaytın kese karanızlar. Birinci nesteydikemiz onda 2x alınan 1'den 0'e teğnemesinde 0'den ülkünde baladıkemiz. 2 ret x kvadrat birken x kvadrat kosulgan x алынган 1 тең 2x алынган 1. Минус пен жазабыз. Минус x квадрат минус x кошулган 1 тең 2x алынган 1. Ошо экөөнү жеке-жеке чыгарабыз. Яғни бул жерде анықтоосун карастырсак, x 2-ден 1-ге тең болсодон үлкен болу керек. Биринчи теңдөө жана экинчи теңдөө экөөнү чыгарабыз. Яғни x квадрат кошулган x биринчи теңдөө жазайык. Алынган 1 тең 2x алынган 1 экен. Сонда x квадрат алынган x тең 0 чыгат бир жагын өткөрсөк. X, x alınan 1 ten 0. X ten 0, x ten 1. Yani biz 2 den 1 den ülkende alıp girip, sonunda cevap bizde 1 degen cevap aladıkemiz. Ekinci ten de bir şıxaramız. Minus x kvadrat minus x kosulgan 1 ten 2 x alınan 1. Sol jağını ötkizetin bolsaq, minus x kvadrat minus x kosulgan 2 ten 0. Minusqa köbeysek, x kvadrat kosulgan 3x alınan 2 ten 0 eken diskriminant tekseremiz. Yani diskriminant tekseretin bolsak 3'nin kvadratı 9 alınan 4 köbeytü minus 2. Yani 2 4 8 tuburasında 17 eken. Minus 3 plus minus tuburasında 17 bölüngen 2. Bizde 2 cevap çıkadı. Birincisi x'ten minus 3 kosulgan tuburasında 17 bölüngen 2. Ekinci cevap çıkadı eken bizde minus 3 minus tuburasında 17 bölüngen 2. Bizde 2'den 1'den ülken cevap taldıydı. Yani mine 2'den 1'den anıktabız ülkende alı gereken, onda ülkende alı gerek bolsa, onda biz 2-nji jawapta alamız. Sonda biz degen 2 jawap çıktı degen söz balalar tüşündü ya. 16-nji esebimiz teңдеп чечесиңиз деп берилгендерин жазайык. X алынган 1, 2x кошулган 1 тең 2x кошулган 1, x алынган 1 экен. Көрдүңүздөр ма? Я? 2x алынган 1 экен. Энди чыгарууну баштайык. Биз булай чыгарайык. Модул ичинде 2 алынган 1, 2x кошулган 1ди бир т деп алайын. Т деп белгилесем. Келесиздер го. Т бирок кандай сан болу керек? Оң сан болу керек. Т. Энди экинчиси бизде не болот экен? Орун ауысган түр болот экен. Яғни экинчиси бизде биринчиси т десек, экинчиси орун ауысган түр бир бөлүнгөн т деп алууга болот экен. Yani karayık bu yerde 1 bölüngen t deyip alayık. Gördüğünüz gibi kos ten 1 bölüngen t eken. Sonra bu yerin t kvadrat ten 1. Gördüğünüz gibi t ten 1 jene t ten minus 1 bop şahat eken. Gördüğünüz gibi. Ya, şimdi karanızlar. Bu yerde antalovosun karastırıp edeyim. Antalovosu birinci ten de o karanızlar. X ten bolma o gereken minus 2 den 1. Jene x ten bolma o gerek 1'ge. Antalovosun karastırdık. Şimdi akilemizde oruna koyayık. X алынган 1, 2x кошулган 1, бизде не болу керек экен? 1ге тең, минус 1ді ала алмаймыз, өйткені терісін қабылдамайды. Енді тура осы белгілеген есебімізді шығаратын боламыз. Онда 1ге шығарайық, қараңыздар. X алынған 1, 2x кошулган 1, тең 1, 2 рет шығарамыз. X алынған 1, 2x кошулган 1, тең не болады бір рет? 1. Екінші рет, минус X алынған 1, 2x кошулган 1, тең 1 болады екен. Пропорция жасайтын болсақ, 2x қосылған 1 тең 2 салынған 1. Яғни x дегеніміз минус 2 шығады екен. Екіншісі, минусты мына жаққа көбейтетін болсақ, x алынған 1, 2x қосылған 1 тең
минус 1 бөлінген 1 деп алайық. Көбейтейік 2 салынған 1 тең минус 2 x минус 1. Сонда бұл жақтан шығады екен 3 2 тең 0 x тең 0. Сонда бізде 0 және минус 2 деген 2 ізделінді жауабымыз шығады екен. 20-тауын шешеміз. Тең деуді шешіңіз дейді. Берілген жазып алайық. 6 x квадрат қосылған 2 x салынған 2 тең 2 салынған 1 екен. Енді бірінші бұған қатысты қандай формула қолданамыз? Я жазып алайық. Қараңыздар, бізге берілген epat x модуль ішінде тең gx болса, онда не істейтігіміз? Gx бізден 0 көтегенімізде 0-ден көп болу керек. Екі рет шығарамыз. Epat x тең gx, екінші рет минус epat x тең gx деп екі рет шығарады екеміз. Онда бірінші анталоусын қарастырамыз. Бұдан келіп шығады, көрдіңіздер ме? Анталоусы ao деп қояйық, яғни x алынған 1 0 көтегенімізде 0-ден үлкен, x неден үлкен болу керек екен? 1-ден үлкен болу шарт екен. Онда екі рет шығаруды бастайық. Яғни қараңыздар, онда есеп шығаруды бастаймыз. Так, бірінші рет 3 шығады екен. 6x квадрат қосылған 2, 2 салынған 2, тең 2 салынған 1. Екінші рет. Минус 6x квадрат, минус 2x қосылған 2, тең 2 салынған 1. Осы екеуінің несі? Я, біркен. Яғни бірінші және екінші. Бірінші теңдеу шығарайық. 6x квадрат қосылған 2, сол жағын өткізетін болсақ, алынған 1 тең 0 екен. Енді жіктейтін болсақ, 3 2 алынған 1 мен 2 2 қосылған 1 болады екен. Көрдіңіздер ме? Сонда x тең 3-тен 1, x тең минус 2-ден 1 болады екен. Енді екінші теңдеу шығарайық. Минус 6x квадрат минус 3 2 қосылған 3 тең 0. Енді бұны 3-ке қысқартып жүрек, минус 3-ке. Сонда 2x квадрат қосылған 2 салынған 1 тең 0 болады екен. Көріңіздер, мен дискримант. 1 алынған 4 көбейту 2 көбейту минус 1 екен. Сонда бұл жерден 9, 2, 4, 8, 9 шығады екен, 9-дан шығады. Минус 1 плюс минус 3 бөлінген 4 екен. Сонда x 1 шығады екен, минус 1, x 2 шығады екен, 2-ден 1. Бірақ бізге 1-ге теңесе 1-ден үлкенді ал дейді, ешқандай жауап 1-ден үлкен емес. Сондықтан бұда шешім жоқ. Балалар түсінді ғой, иә?